Сәлем достар, қайырлы таң баршаңызға. Ал мен өзімнің болжамымды ұсынатын боламын. Ең алдымен барлық белгіге айтарым. Жалпы желтоқсан айына дейін ешқандай депрессия, стресс дегенді ұмытқандарыңыз дұрыс. Әйтпесе өздеріңізге қиын болады. Оның алдын алу үшін сіздерге бір курсқа жазылу керек, немесе бір өздеріңізге ұнайтын бір іспен айналысу керек болады. Сосын екінші мәселе 11 мен 13 маусым аралығында жолда құжаттарды дайындауда сақ болыңыздар, барлық белгілер. Ал мен тау-ешкі белгісіндегі адамдарға арналған болжамымды ұсынамын. Жалпы маусым айында Юпитер мен Марс бірге келеді. Ол 4-ші үйге келіп тұр екен. Сіз немесе сізбен бірге тұратын адамдар өте белсенді болады. Басқа үйге көшуіңіз ықтимал. Маусым айында өте көп жолға шығатын боласыздар. Үй сатып аласыздар немесе сатасыздар. Немесе үйіңізді салып бастайсыз. Фундаментін салып бастайсыз, немесе ремонт жасайсыздар. Туысқандарыңызбен жанжал болуы мүмкін. Себебі 4-ші дом тұрып жатқан үйіңізді білдіреді. Ал Марс планетасы бізде жанжал планетасы. Сол себептен туысқандарыңызбен жанжал болуы ықтимал. Сақ болыңыздар. Немесе ата-анаңызбен ренжісіп қалуыңыз мүмкін. Бірге тұрып жатқан қызыңыз немесе балаңыз бөлек көшіп кететін болады. Жалпы бала көтеруге экоға барасыздар. Бала көтересіз, балалы боласыздар. Бірнеше үйге көшуіңіз ықтимал. Мысалы, айдың басында басқа квартираға көшесіз, айдың ортасында ол квартира ұнамай басқа үйге көшесіз. Айдың соңында ата-анаңыз айтуы мүмкін, біздің үйге келіп тұрыңдар деп. Басқа үйге тағы көшуіңіз ықтимал. Одан кейін Меркурий бізде 5-ші домда келіп тұр екен. Өз кәсібіңізді үйден отырып онлайн жұмысқа ауыстырасыздар. Үйден отырып жұмыс жасайтын боласыздар. Балаңызбен демалуға барасыз. Үлкен баладан жақсы жаңалықтар естисіз. Мысалы, сіздің балаңыз үлкен болса, балаңыздан өте жақсы жаңалық естисіз. Көптен күткен, кездесе алмай жүрген адамыңызбен кездесуге тура келеді. Сатурн бізде кері бағытта айналады. Ол бізде ақша секторына, яғни 2-ші үйге келіп тұр екен. Бұл Сатурн планетасы қазан айына дейін кері бағытта айналады. Қарыз алған адамдарыңыз қайтармай қоюы мүмкін. Сол себептен қарыз бермеңіздер қазір. Бұрынғы ескі істеп кеткен жұмысыңызға қайтадан барасыздар. Немесе жұмысқа бармасаңыздар да сол істеген адамдармен мені жұмысқа аласың ба деген сияқты бір ұсыныстар болуы ықтимал. Немесе сол бұрынғы істеген жұмысыңыздағы адамдармен сөйлесетін боласыз. Бірнеше мамандармен жұмыс жасап бастайсыз. Ал 11 мен 13 маусым аралығында Венера мен Уран 5-ші үйде кездеседі. Шетелдің адамдармен танысасыздар. Туылған күнге, тойға, бір жиынға барасыздар. Және де бір тойға барған кезде сіз ғашық болып қалуыңыз ықтимал. Жаңа хобби пайда болады. Достарыңызбен шетелге саяхаттайсыздар. Ал 14-ші маусым күні Меркурий 6-ші домға келіп тұр екен. Өміріңіздегі кейбір проблемаларды шешу керек болады. Техниканы ремонтқа бересіз. Үйіңізде бір техникаңыз сынып қалады, оны сіздер ремонтқа барасыздар. Дәл осы күні 14-ші маусым күні ай толады. Ол сіздерде 12-ші үйге келіп тұр. Жалпы 12 деген сан бұл алыс деген мағынаны білдіреді. Алысқа жол жүресіздер, көптен бері ойланып жүрген жұмысыңыз, оқуыңыздың мәселесі шешілетін болады. Жалғыз үйде отырып жұмыс жасайсыз. Жұмысыңызды онлайн жұмысқа ауыстырасыз. Денсаулығыңызды түзей бастайсыз. Анализдер тапсырасыздар, емханаға барасыздар. Өзіңізге ұнамайтын заттардан арылуға жақсы кез.
жақсы энергияға орын босату керек. Ал 22 маусым күні бізде Нептун, кешіріңіздер, күн планетасы 7-ші үйге келіп тұр екен. 7-ші үй бізде қарым-қатынасты, серіктестік тақырыбын білдіреді, яғни осы тақырыптар өзекті болады деген сөз. Ал 24-ші маусым күні Венера 6-ші үйге келіп тұр екен, ақша келеді. Жұмыс жөнінде жақсы жаңалық естисіз. Егер кәсібіңіз болса, көмекші аласыз. Жұмысыңызда бір мерекені атап өтесіздер. Денсаулығыңыз жақсарады. Ал 28-ші маусым күні Нептун кері бағытта айналады, ол 3-ші үйге келіп тұр. Сіз документті бір күтсеңіз, егер көшуді ойласаңыз, ол желтоқсан айына дейін созылады. Күткен адамыңызды сізге желтоқсан айына дейін күтуге тура келеді. Одан кейін 3-ші дом, үй, 3-ші үй оқу білімді білдіреді. Өзіңізге ұнаған курсты сатып алып, осы бір желтоқсан айына дейін оқысаңыз жақсы. Кейбір туысқандарыңызды желтоқсан айына дейін көрмейсіз. Туысқандармен, көршімен араласпайтын боласыз. Техниканы, документті жоғалтып алуларыңыз мүмкін, мұқият болыңыздар. Оны желтоқсан айында бірақ тауып алуыңыз мүмкін. Ал 29-ші маусым күні жаңа ай тағы да 7-ші үйге келіп тұр екен. Тұрмысқа шығуға, танысуға, үйленуге, бір серіктеспен жұмыс жасауға, келісуге бір жақсы кезең. Немесе екінші жартыңызды тауып, танысу болады сіздерде. Клиенттеріңіз көп болады. Жалпы менің айтпағым осы. Егер сіздерге менің болжамдарым ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бар болыңыздар, бай болыңыздар.